күн яқшы бәлі радио тыңдаушылар эфирде республикалық радиодың ноғай бөлігі микрофонның алдында алимат матакаева Басылаймыз тарихтың бетлерін ақтарып деп аталған радио берумізді Озған радио берулерімізде біз халқымызға манелі тарихылық іске Сүйінбекедің қазан ханлығының тағына отырғанының 470 жүз барып рас барып бұл ақылы, білімді ярасықлы ханидың ақында сөз бардырған едік бүгінгі беруімізде біз сол темады бардырмаға деп ойланамыз Сүйінбеке юсуп бейдің қызы болған соның үшін оның бақтысы ноғай ордадың ноғайлардың бақтысынан айырып болмаймыз ноғай ордадың тағында юсіп би олтырған заманы орданың шешеке атқан заманы болып белгілі оның ақында бұ уақытларды тергейтаған әлімлердің тарықшылардың білдірулері бар бұ ұлы бидің ақында біздің беруімізде әлім кұрмансейітова аминат хабарлайды әлгі заманда әрбір халық өзінің ә, тарихын бұрынғыдан бек бай тарих бек көп сыйлы адамдарыміз болған икон бұрынғы тарихымыз бар деп тереңдетіп көрсеткілері келеділер сол себептен біз қарағанда ә, нұғай орда оның тарихы оның билері мырзаларыо мырзалардың тотай қызлары евразиядың тарихынды олардың ісі яшауы үкон орынды тұтқан енді қарағанда міне керу кавказда далақ, басқа ерлерді әлақ ноғай ордадай икон өкіметі болған О, ордада отырған билер мырзалардай адамлері болған халықлар бек аз сонан себеп таласадылар әшемяз да құшағын яйып науын оғайды деп көп кешкім тұрғанлар мұрсат бермеділер оға ух деп з героический 90-шы жыларда шықты ә шықпа керек еді 80-шы жылларда 80 ондай амал ол таппады емі тарихты жазғанда да бізге айттырмады амал болғайық міне кочекаев шығарды 80-шы жылларда кітап ну сонан соң мі 2000 мың басында кдниязов шығарды ноғайарың ақында кітап ан соң шығарды ал ем сонымен бірге басқалар да ноғай тарихтың бетлерін аударып біздікі мұзыққа юсуп мырза біздікі Сүйінбеке тотай деп язадылар. неге десең олардан қалған икон асаба бек баалі м әрбір халықтың ә, тарихын ақсы қандырып көрсетеді сол үшін олар дұрыслықты бұзып хақиқатлықты бұзып ноғайды қазақ тарихшылар сөйле қазақ қызы бдеп сүйінбике деп жазады сүйін атасы қазақ хан екен сейірсінып оқисын Есіп мұрзатта татар қазан татарлар ә, көрсетілер, ә, көп, көплері ә, татар мырза деп татар хан деп Бұз, Бұзатта дұрыслық жоқ дұрыслық хақиқатлық бұзылған бізде ноғай мырзалар мұрзала, бәрі ноғай мырзалар бойсынған биге ноғай орданың үкеніне би деген а бәрі мұрзалар, сон ноғай ә, биге неткендер, бойсынғандар сонан себеп ә, юсуп мырза әлбетте мұса бидің ұлы ол ә, ә, бас боған әдге, әдгеден соң нұрадин соң оқас мырза адан соң мұса мырза мұса мырзаның қондазы деген ханиден болған дөрт олы. Со дөрт олдың бірісі мұса бұл. Не, үсіп бұл. оның ағасы Шықмамай бей би өлгенде оның ясы үйкені болғаннан себеп ол ағасының орнына би болып ноғай орданың тағына отырған А оның бебесі исмаил ол радин болған ноғай ордада ол екінші орын болады юсуп мырза бек оқымыслы білімді адам құранды да затты да ару білген оның тарихты, міне приказда о заманда сөйтіп айтылған с архивревн деп айтылады жазған орыс иван Грозныға, хатлары сақланған ол бек хал әдем болған Ем орыстармен ноғайлардың арасында язысу хатлармен айқасып басылағанлар едіеің заманынан бері эи болады деп өзінің хаттарында бір ту бәленшеере иван грозныйдың есіне салады ем біздің арамызда икон татымлық болған байланыстар болған біз яшамаға керек, біз татым болып бізім арамызда өксіз бала да ялғыз адам да қауіпсіздік жолда ел, бір заттан да қорықпай жүрмеу керек дейді Емін деп қарағанда ол бек тартылады күн туар халықтарға бұхар хандыққа хива хандыққа крым ханлығына. неге десең ол ноғай ордада билеп яшаған ерлердің мажалары сол күнтуар халықларман бір мажа болған ол бір екіінші тарихшылар айтадылар сол юсіп мырзадың заманда, ноғай орданың бек күшлі, қуатлы заманы болады деп неге десең ол қоңысларман да затларманда ақылы политика үрткен ааған елларда Әл сүйім беке өз заманының ақылы білімді хатыннардың бірісі болған ол неше бір тілді білген оқмаға сүйгін, сүйген өнершілікпен қызықсынған оның икон кітапханасы да болған дейлер. ама бұ зат ноғай ордасында әдеттегі зат болған соның ақында әлима Маминат күрмансейітова былай дейді язу оқу боғқ көтер совет власть бергенер, большевиклер әкелінген деп ә, школдың учебнигінде де институтта да айтылып тұрады мен міне институтта оқығамын ә, бірінші курстан соң, соңына шықім бізде жыл сайында история болған ә, берген мен, сол ер ерлан ата октябрь революциясы әкелген оқу біз білім школ кітап газет журнал бәрі уақтүйек халықтарға и олар сонан оқып біліп язып үйренген деп тек тешкеріп қарағанда әрбір әйелде әрбір әйелде осы міне ауылды қыдырып шықсақ біз көреміз афенді молла болған үйде оқымысты болған үйде со бұрын заманда шыққан кітапларды құранларды мауліклерді әбдиклерді бар бір төрт беса ауылда әрбір ауылда бір төрт бес үй бар сондай заттар сақланған ол үйтіп неге болады қайдан олар оқып язып біледілер әлбетте ә, ноғайлардың ата бабалары бұрынғы түрк рулар ә, ну міне яаовтың айтқанман где то тоғызыншы оныншы он бірінші өмірде ноғай рулар мұсылман болғандар олар мұсылман болғаннан себеп олар оқып язып үйренме керек болады құранды не десең шынты мұсылман құранды оқып білмей керек оның ана тілінде деп жазылады а құран ана тілді ол араб тіл сол халифаттан адамлар со, исламдың дінін со, бір бірекі алсалар сонда мешіт сағанар сол мешітте намаз қылып үйреткеннер намаз қылғаннан соң адамларды иіп төрт бесер адамды төгіруіне жиып оқып язып үйреткеннер сүйте сүйте араб дінімен бірге язу, оқу да яйрап өрленген мұслыманлардың арасында ем бұрынғын оғай, соншын оқып та язып та білген билер осын, мырзалар осын, афенді маула осын, қолайы ару болған саудагерлікпен шеккен адамдар болсын олар өздерінің балаларын оқып та язып та үріт көнер. қыз балаларды тотай қызларды оларға оқу жазуды ханлар билер мырзалар өздерінің үйлерінде бергендер оларды үйреткеннер өзлеріндей сол ә, ә, ақсүйекілер ақсүйек хатын олардың қасына ә, әлбетте ер адем оларды оқытқа жоқ оларды да оқы жазып білген пішелер үйреткенеі ну бике өзі язу оқуды білетін болса әлбетте ол өзінің баласын қыз балаларын өзі оқытқан Оның себеп сүйінбикеде айтулы ноғай ортатын бидің қызы болғанға оны да бебейінен иқұры оны туыс ол кез мырзалардың тудықлары қыз балаларды жиеп, оны бебелерінің балаларын жиып н бір ерде бикелер Оқымыслы бикелер оқытқана Ем сүйінбикеді қарағанда ол құры араб тілін түрік тілін ә, фарси тілін біліп қамай, ол де білген басқа европейский тілдерді білген, білген сафагерей мырзадың хатынларының ішінде ол бек білімлі бек ақылды хатын болған деп айтуы міне өмірлерден бері де дейін жеткен ноғай ордасы орта өмірлерді үйкін өкімет түзілісілердің бірісі шашылып төгіліп бөлінгенінің көп сылтаулары болған ол әм екі яқлы политика ем, сылтаулар, мтысқы сылтауларең біріншісі ордадың бұзылуында екі туған аға інілердің бір тіл таппай бір біріне қарсы болғаны болады өкінішке ата бабадан құрылған күшілі өкіметті оларға артылған сенімді би мырзалар ақыламайдылар ноғай ордасы ер үзінен шашылып кетті әлбетте бір өкіметті өз өзінен шашылмайды оның сылтаулары бек көп болады ем сылтау ә, болады ол үкіметтің ішінде ноғай орданың ішінде ем келеді оға сылтаулар тыстан сондай көп сылтаулар ә, бар мына ә, ноғай орданың шашылғанына да ноғай шеті қиыры болмай бек икон орынды сылап яшағаны әлбетте қоңысы хандықтарға біреуге де араған жоқ икон еді суды билеп Каспийге каспигешкім басқа суларды билеп яшағандар, икон ару ерлерді тоғайлықларды, сонан соң малларды, затларды затлар болған көтерісте сол ноғайдың мал мүлкіне көзі қызған оны қайтып болса да алмай керек о затты орыста а айтады разделяй и властвуй деп әлбетте исмаил мырза өзінің ағасына бойсынып соның айтқанын етіп екі аға бірге отырып олардың бас болма керек еді ноғай ордады сақлау. егер юсуп мырзаға оңайлы болған күнтуар қонысларыман сату алу өтпеге, қатынамаға қатынай береді исмаил мырзаға оңайлы болған ә, меску патшалығыман ем қазан ханлығыман ал сату өтпе ете береді но олардың бас мұраты көше қаруы тілбірлік тауып ноғай ордады күштіетіп шашпай яшамаға олар ә, оаттаң көрсінше Исмаил, иван грозныйдың сауғаларына көзі қызып юсуп мырзаға келеділер ә, сөз үшін елшілер қырым хандығынан түрк османлардан түрктен сулейманнан айтулы сулейман патшадан әлбетте сол елшілердің арасында юсіп мырзадың арасында болған хабарды исмаил мырза екпей төкпей әкетіп язып ә, өзінің елшілерінен иван грозныйға берген лбетбіатетпей керектуеді әрбір үкіметтің өзінің сыры сыбыры бар әрбір үкімет өзінің политикасын көрсетеді а да ана исмаилға ә, тіл беріп тіл беріп сен қайдеақылысың бәленсің сен бұмаған керексің би юсіп мырза юсуп не болады бине деп ә, ә, сөйтіп екі аға інліді ұрсыстырады ол бір Екілінші ері де бар бөтенде екеулердің араларына бұзыңдылық түседі сол қырым ханлығы болсын астрахан ханлығы болсын ноғай орда қазан ханлығы тіл бірлік тауып бірге еклер. деп қарағанда олардың тілlері де бір. Олай бір-бірдің сылап, сыlаb өзлерінің ерлеріне қанағат етіп яшаған bo'lsalaр еnді бір бірлеріне демеу бо'лып сөе тuрады өкіметлері үкіметлері, үкіметлері біреулерінде yo' біреуі біреуімен сыйсқа олар қазан ханлығын иван грозный басып алғанда юсуп Мұрзадың хани қызын сүйінбекеді есірге мескуге бергене а баласын иван грозный шоқындырып александр ат деген өтімсігереге ат тағып Сүйінбекеді эльс патсы шихалиге берген ибен біреуде сұрайық сен барғың келе оға оған барғың келмей деп елбет үсіп мырзаға бізераға оқ ол қызын қайтармаға шалысқан. ем қазан хандығы опыраған заманда 1550 жылда юсіп мырза айтадылар тарихшылар 100 мың адам жиып исмаилға айтады барып сөйлеп басып қазан хандықты аламыз еммен мен кетіп орнына отыртамын дейді а ә, исмаил мырза қардасына демеу болмайды А, ә, ол аз болса ә, иван грозныйға атыла береді ем соннан соң неше кере, юсіп Мұрза адам жүйіп, анда байрақ болса исмаил Мұрза иван грозныйға аяқ басып юсуп мырзады жібермей и юсуп мырза өледі исмаил Мұрзадың қолынан сонан заман кеткен соң ә, исмаил мырзады нелері өзім балаларда қоймайды. қоймайды иб былай зат жазған язған. иван грозныйға бұл иван, язады. Иван руымнан сойымнан айырылдым тек ақсақал юсуп мырза бір өзі маға ата да емаға да болған өкінеді ұл соңында но ноғай ордады сөйтіп шашады Ордады, ой, юсіп мырзады өлтіргеннен соң юсуптан қалған ер балалардан қорқады сонан себеп оның екі ұлын Әл мен ибрагимді сақлаушылар нелер адамдармен бірге ә, иван грозныйға мескуе береді соның арасында оның бір асыртын әдемі бар ә, исмаил мырзадың қатын алып мұнда ол жазады қайтсең үсіп мырзаның балаларын екі айландырып ноғай орда еверме, мен олардан қорқаман, дейді иван грозный оларды үкон сыйман ауыларына шығып көп көтеріп ерлер ауылар, затлар беріп ә, алтын зат көтересінде беріп қайтсе қалдырады. қалдырады бір жызам, бірініарда олар әлбетте мешітке де барғандар ислам да сылағандар балалары мырза болған тудықлары қызлары тотай болғандар тотай деген атпан айтылған олардың атлары там тотай фатима тотай қайым бәленше арқа ауысқаннан соң оларды шоқындырадылар олар орысқа бөледілер мырзалар князь болады тотайлар княжна болады ем сөлегі заманда әлбетте біз русская геральдикада қарасақ ондан ноғай герпілер родословныйларды қарасақ ноғай мырзалардың тудықлары бар Біреу иван андреевич біреу николай борисович олар тілін дінін жойған шоқынған адамлар, олар басқа дінді басқа культурады Ем, со шоқынып ислам дінін жойып христиан дініне кіргеннен адамдар олар біздің ноғай тарихқы еді ноғай міллетке де почтие ә, болмайды олар келетін адамлар язбаға, анау ноғайдан болған нау ноғайдан болған сорау олар ноғайға зат еткен ызат еткен радио ра сонымен бұңғы тарихтың бетлерін ақтарып деп аталған беруіміз соңына келді бүгін біз сізге ноғай ордасының шешеке ятқан заманының соңы еллар ақында хабарламаға сүйдік бұрынғысын білмегенінің керектегісі де жоқ